Өңірде өткен аптамен салыстырғанда коронавируспен аурушаңда көрсеткіші төмендеген. Атап айтқанда 568-ден 531-ге түсті. Дегенмен бұл да астан емес. Жалпы облыста ПТР әдісімен күніне 470 тексеру жүргізілсе, соның 5-тен бірінен COVID анықталады. Тамыз айында аймақта COVID-ке шалдығудың 907 жағдайы тіркелді. Оның 67% Орал қаласында. Ізін ала Бәйтерек пен Бөрлі аудандары тұр. Науқастардың жасын жіктер болсақ, негізінен 20 мен 60-тың аралығындағы азаматтар. Талдау 20-ға дейінгі жастардың серік ауыратынын көрсетті. Сондай-ақ індет жұқтырғандардың ішінде екпе алмағандардың саны көп. 1 тамыздан бүгінгі күнге дейін коронавирус жұқпасына қарсы егілмеген адамдар арасында коронавирус инфекциясын 496 жағдайы, бұл айта кететін болсақ, барлық аурулардың 54,6% құрап отыр. Бүгінгі күні 59 адам стационарлық ем алып жатырса, амбулаториялық емде 848 адам алуда. Осы орайда екпе алу аса маңызды дейді мамандар. Былтыр қараша айында ревакцинация кампаниясы басталып, осы кезге дейін 111,552 адамды қамтады. Бұл өтуі тиіс облыс тұрғындарының 55%. Бұған қоса 10,000-нан аса адам қайта ревакцинациядан өткен. Облысымызда тұрғындардың коронавирус жұқпасына қарсы ұжымдық иммунитет деңгейі 42% құрайды. Ұжымдық иммунитет бұл халықтың көпшілігі белгілі бір жұқпалы аурудың қоздырғышынан қорғалуы тиіс шекті вакцинациялау деңгейіне жету. Коронавирус инфекциясына қарсы ұжымдық иммунитетке қол жеткізу үшін еліміздегі ересек адамдардың 60%-ын вакцинациялаумен қамту қажет. Бұл қоғамдағы вирус айналымын төмендетеді және вакцина ала алмайтын әлсіз топтардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Қазіргі таңда дерттендіп жансақтау бөліміне түскен науқастар саны 8%-ға өсті. Облыста 343 екпе кабинеті жұмыс істейді және вакцина саны жеткілікті дейді мамандар. Рауан Дәлей, Асланбек Саламатов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.